Мамандардың зерттеуіне сүйенсек, бір адам тәулігіне 500 литрге дейін су жұмсайды екен. Ал Астананың өзінде әрбір тұрғын тәулігіне 250 литр су шығындайды. Салыстыру үшін мынадай деректерді көрсете кетейік. Тәулігіне бір адамның суды тұтынуы Мәскеуде 700 литр, Ташкентте 500 литр, Парижде 450 литр, Лондон мен Копенгагенде 250 литр. Бұл біздің көрсеткішпен салыстырғанда әлдеқайда көп. Бірақ бір шаңырақта бірнеше адам тұрса, біздің көрсеткіш тиімсіз. Сол себепті әр пәтерде су мөлшерін есептейтін құрылғы орнатылған. Ал бұл құрылғы автоматты түрде сіздің ай сайынғы суды пайдаланғаныңыз үшін төлейтін ақшаның мөлшерін шығарады. Бұрын арнайы мамандар үйді аралап, түбіртек толтыртатын, кейін жұмыс жеңілдетіліп, әрбір тұрғын интернет желісі арқылы көрсеткішті арнайы мекемеге жіберіп отырды. Енді жұмыс тіптен жеңілдеді. Тұрғындар үшін арнайы Астана Су мобильдік қосымшасы іске қосылды. App Store мен Play Market қосымшаларынан жүктеп алып, арнайы батырмасын басып, құрылғыға жақындатып, суретке түсіресіз. Ол фотода цифрларды анықтап, оны Астана Су арнасы мекемесінің мәліметтер базасына жібереді. База сіздің шығыныңызды автоматты түрде есептеп береді. Бұл қосымша айлық көрсеткішті біздің базаға жібергеннен бөлек басқа да жұмыстар атқарады. Ол жерден тұрғындар Астана су арнасының жаңалықтарын оқып, сонымен қатар тұтынып отырған судың құрамын тексереді. Ай сайын су үшін қанша теңге төлеу керектігін көре алады. Бұл қосымша енді ғана іске қосылды. Енгізетін дүниелер өте көп. Келешекте тұрғындар Астана су қосымшасы арқылы төлем жасай алады. Айтпақшы, елордадағы 2011-2013 жылдары салынған тұрғын үй кешендеріндегі су мөлшерін есептейтін құрылғы Астана су арнасының мәліметтер базасына көрсеткішті автоматты түрде жіберетіндігін ескертеміз. Сол жылдары салынған үйде тұратын кез келген тұрғын бұл қосымшаны пайдаланбаса да болады.